Елімізде әрбір 5-ші адам аллергияға шалдыққан. Оның ішінде маусымдық аллергия басым болып тұр. Осы айдарымызды өзекті мәселеге арнаймыз. Атап айтылған маусымдық аллергияның кезеңі өзінің күнтізбелік талдардың шығатын кездерінде пайда болады. Ол наурыз айынан басталса, тамыз айына дейін жалғасып тұрады. Жиі аллергиялық жағдайларды тудыратын ол жаңға, қарағаш болсын, жусан болсын, қарағай болсын, осындай тал өсімдіктер гүлденетін кезде аллергиялық шағымдар өршей бастайды. Маусымдық аллергия жағдайының шағымына тоқталатын болсақ, ол 4 ірі шағымнан тұрады. Ең бірінші тоқталмай қалатын ринит, мұрныңыздан су ағады, көп ағып тоқталмай тұрады. Ол кезде ОРВИ-дан шатастырмау керек. ОРВИ-дің өршейтін кезеңі күздің аяқталуы, қыстың басталуы болатын болса, ал маусымдық аллергия кезінде болатын ринит, ол жаңаға атап айтқандай, наурыз айынан басталып, тамыз айына дейін жалғасып тұрады. Екінші шағым ол көз қышиды. Көз қышыған соншалықты қызарып кетуі мүмкін. Тәулігіне бірнеше марта көзді қыштып, өзі мазаңызды алып тұрады. Және де тамағыңыз қышып, құлағыңыз қышып, сондайда шағымдар болуы мүмкін. Маусымдық аллергияның тұқым қуалайтыны ғылыми деректерде дәлелдеп отыр. Мысалы, сіздің жанұяңызда анаңыз аллергиямен ауырса, сіздің аллергиямен ауруыңызға 40% ықтимал. Ал егер атанаңыз бірге ауырса, сіздің аллергияға шалдығыңызға 75% ықтимал болып табылады. Маусымдық аллергияның емдеу жолдарына, профилактикасына және де оның түрлеріне білікті маман иммунолог-аллерголог Алия Маркс қызы тоқталады. Қазір мынау жаз келгеннен кейін бізге актуалдық мәселе ол мынау жазғы аллергиялар. Жазда аллергиялар көбінесе мынау өсімдіктердің гүлдеуіне байланысты және ауадағы саңырауқұлақтарының көлемінің көбеуіне байланысты. Енді мысалы бізге ең бірінші келгенде ол ауруға біздің бақсы мақсатымыз сол адамның жаңағы аллергиясын тоқтатып, жағдайын жақсарту. Ол көбінесе жаңағы антигистаминдық дәрілер, мұрынға тамызатын, көзге тамызатын антигистаминдық жаңағы түрлері бар жергілікті дәрілердің. Немесе жаңағы көмектеспей жатса, ауыр түрінде өтіп жататын болса, біз гормондар қолданамыз. Бірінші жергілікті түрлі гормондар көзге мұрынға тамызып, енді ол көмектеспесе, одан кейін тамырға жаңағы құямыз гормонды, немесе таблетка түрінде ішіп жатады, кішкенде қысқа жаңағы мезгілде ішіп жаңағын тоқтатамыз. Қандай жағдай көмектеседі климаттық? Ол науқастар өздері сол өзін қоршаған жағдайда ылғалды көбейтсе ауада. Аллергиямен ауырған кезде ылғалдың көлемі 50-60%-ға дейін көтерілу керек. Ол жаңағы көлікте болсын, өзінің жұмыс істейтін болса, өзінің бөлмесінде жұмыс істейтін және үйінде увлажнитель жаңағы ауаны ылғалдандыратын аппараттар және ауаны тазартатын кондиционерлерді қойып, мынау көліктің терезесін ашпай, және пәтерлерінде жұмыстарда терезені ашпай, күн қатты жылы күні, күн шыққан күндері, құрғақ күндері, желді күндері мынау далаға шығуды азайту керек. Солай кішкене жаңағындай өзіне өзі сондай жағдайлар жасайтын болса, ауру кішкене жеңілді түрінде өтеді. Ол біздің жаңағы жасап атқан емімізге көмек болып саналады. Құрметті көрермен, осымен біздің айдарымыз өз мәресіне жетті. Сау саламат болыңыздар!